Assalamu alaikum, kadirmendi körermen, tikeli efirde talkı habarı. Bir zamandarı arudan asqan jan bar ma, jılqıdan asqan mal bar ma, biye sütü sarval, kımızdan asqan dän bar ma dep aqtan berdi jırau aytıp ketkendey, keyingi jıldarı özümüzdün gana emes jalpı älemdik ğılım, ğalımdar osı kımızdın kasiyetine baylanıstı köptegen ğılımi jumıstar atkarıp, soğan nazar audara bastaganı barlığımızga belgili. Rasmen de kımızdın dertke şipa boyga kuvat ekenin osu medicina ğılım dammay turbaq atabalarımız aytıp ketken, onu da bilgen. Tipti däl qazırğı waqtta osu biyenin sütü saumal ana sütümen parapar degende däleller aytılıp jatır. Al endi qazırğı zamanda osu kımızga suranısımız arttı ma? Jalpı elimizdegi susun öndürüsü kançalıktı alğa jılzı degen bir şama suraqlarımız var. Onu biz osu bugünkü studiyamızga gelgen konaqlarımızbın talqılaymız. Kürmetli körermen, eğer de bugünkü taqırıpqa baylanıstı oylarınız, suraqlarınız bolsa 40-17-57 nömirine xabarlasıp, qoñğıraw şalıp suraqlarınızdı ortağa koysanızdar bolat. Al olay bolsa, men studiyamızga gelgen konaqlarımızbın tanıstıra keteyin. Tay Toru Yerasıl Keşeninin iyesi Ləzzət Bekşiva hanım, hoş geldiniz Ləzzət. Jäne özümüzdün ärptesimiz jurnalist Qozbay Qurman bawırımız gelip otur, hoş geldiniz. Sonmen qatar därigerimiz terapevt Saya Qanat qızı gelip otur, hoş geldinizler. Endi körermenlerge de özlerinizge de bugün ne turalı äңгіме болатынын таныстырып кеттим. Олай болса, осы әңгімемізге тұздық болатын шағын материалымыз бар, соны көрейік, сосын барып әңгімемізді бастаймыз. Экранға назар аударыңыздар. Бүгінде Талдықорған маңайына бие байлап, саумал, қымыз сататындар көп. Солардың бірі Қарағай бастау шаруа қожалығының жетекшісі Сәнболат Сұлтан Махметұлы. Кәсіпкер бие байлауды осыдан 3 жыл бұрын бастаған. Машақаты көп бұл істі ағайыны Қанат Мұхатұлымен бірлесіп атқарып отырған жай бар. Әрбір сауын сайын биені жемдеу арқылы идіру әдісіне көшкен. Бұл біріншіден уақыт үнемдеудің амалы болса, екіншіден саулатын биенің жылдам үйренісіне жол ашады. Кәсіпкердің айтуы бойынша байлауда тұрған биенің үстінен гөрі еркін жайылып жүрген есті ана құрлым құнарлы болатын көрінеді. Он шақты биені күнне 6 мезгіл сауып, сүтін сатып, нәпақасын тауып жүрген кәсіпкер өзінің тұрақты тұтынушыларын қалыптастырған. Бие сауғандар бүгінде осы істің игілігін көріп отыр. Әсіресе пандемия кезінде халыққа емдік пайдасы тигенін алға тартуда. Ал биылдың өзінде әр сауын уақыты келгенде бие бабасына келіп саумал шетіндер де бар екен. Қымыздың енді пайдасы жағынан алып айтсақ, өте пайдалы сусын. Бұны енді анау немістердің өзі патенттеп, дүние жүзі бұған қаншама озық елдер қызығып атқан өздеріңіз білесіздер. Біз енді кеш болса да осы сусынды жалпыластыру мақсатында мынау халық қазір балаларға кола зиян дейміз, ана зиян дейміз, барлық сусындардың бәрінде құрамында газ бар, бәрінің адам ағзасына пайдасы аз. Ал енді мына қымыз адамның ағзасына сондай пайдалы. Жаңағы қанды тазартады, адамның ағзасындағы әртүрлі жаңағы вирустық дерттерді тазартады. Оны өздеріңіз білесіздер, пандемия кезінде, мынау өткен жұқпалы ауру кезінде қымыздың қатты көмектескенін және доғдырлар медицина саласының өз арнайы қымыз ішуге кеңес бергенін бәріміз сондықтан білеміз. Қымыз сан түрлі ауруға ем, ішсең шөліңді басатын шипалы әрі қазақтың ұлттық сусыны. Бүгінде барлық салтанатты той думандарда дастархан төрінен маңызды орын алады. Ал қымыз дайындаудың тарихы сонау әріде жатқан, біріміз білсек, біріміз біле бермейміз. Грек ғалымы Геродот біздің дәуірімізге дейін 5-ші ғасырдың өзінде көшпенді скифтердің бие сүтінен қымыз өндіру шеберлігіне таңданған. Ал италиялық саяхатшы Марко Поло Қытайға бара жатып көшпенділердің сүйікті сусыны қымыз екенін айтып, оны ақ шарап деп атаған. Осыдан бірнеше ғасыр бұрын мойындалған қымыздың қасиетін қазіргі қазақ бағалай алып отыр ма? Шағын сюжетімізде бір айтылып кетті, бізге әңгіме қалмай қалған сияқты. Дегенмен де мынау бір жағынан өзім ойлаймын, осы жалпы мына қымыз туралы осы жерде әңгіме қозғау, оны жұртқа таныстырудың өзі қазақ үшін негізінде бір ыңғайсыздау жағдай. Оны мынау бесіктегі баладан бастап еңкейген қарияға дейін ол сусынның пайдасын, жалпы оны қалай дайындау керек, әзірлеу керек деген мәселенің бәрін кез келген қазақ білу керек еді. Өкінішке қарай біз соңғы
осы қаншама жылдар бойы сол өзіміздің ата дәстүрімізден қол үзіп бара жатқан жағдайымыз ол енді белгілі. Расымен солай ғой. Дегенмен қазір мынау жаз айы біз неге мысалға бүгін осы тақырыпты көтеріп отырмыз? Ол бұған дейін де айтылып жатыр. Негізінде ол бүгін бірінші рет көтеріліп отырған мәселе емес. Дегенмен біз осы қазір міне тура мүмкіндікті пайдаланып осы жаз айында нағыз қымыздың, саумалдың өзінің кезінде, сәтінде пайдаланып қалғанымыз әбден дұрыс қой. Хабарымызды көріп отырған көрермендер болса, ой салсақ деген мәселе. Қазір расымен де жайлауға барып, я болмаса жаңағы табиғат аясына шығып, саумал қымыз ішуге әрбір адамның қол жете бермейді қазіргі уақытта. Соған қарағанда мен осы сіздер сияқты кәсіпкерлерге шынымен де рахметімді айтқым келіп отыр. Енді басқа ұзаққа бармай-ақ осы Талдықорған қаласын алатын болсақ, мынау Ерасыл деген кіреберістегі өздеріңіздің жаңағы қалай дейміз, кәсіпорын дейміз ба, қымызхана дейміз ба, сол жерді барлығы жақсы біледі. Қазір қалай болып жатыр енді сұраныс? Біз жаңа естіп жатырмыз ғой, осы әсіресе қымыздың қасиеті, қымыздың жаңағы құны осы пандемия кезінде қатты. Қатты көтерілді. Мен айтты, бағасы деп тұрған жоқпын, құны артты деп отырмын. Мен сізге айтайын, бұрынғы кезде қымыздың өзінің жақсы көретін адамдар бар. Олар бір қалыпты келген күйде келіп жүреді. Пандемия кезінде болған өте сұраныс қатты көбейіп кетті. Неге десеңіздер, жаңа врачтар, дәрігерлер не берді? Кеңес берді. Кеңес берді, иә. Біз бәріміз білеміз, қымыз деген ол табиғи антибиотик. Жаңағы аллергия болсын, қандай түрлі ауру болса, соған шипа. Ал енді қазіргі кезде қымызды біз жарнамасы өте аз. Мына кола, кока-кола, неше түрлі напитоктарды, сусындарды әдемі-әдемі жарнама жүреді, бізге онда жарнама жоқ. Біз тек қана өзіміздің бұрынғы білгенімізбен генетически соған сеніп, қымыз сусындарын... Ел аузынан естіп жетеміз ғой бізде ол. Айтпесе сіздердің де мысалға сол жерде барларыңызды біз жалпы мына жарнамадан, не болмаса бір бұқаралық ақпарат құралдарының беттерінен көрмедік. Шынымен де біз ел аузынан естідік, осындай бір-бірімізден сұраймыз ғой, қай жерде бар деп. Солай. Шынымен де жарнама дәріптеу, насихат деген тым бізде әлсіз болып тұр, иә? Иә, ол біріншіден. Сонан кейін қазіргі кезде мен еліме, халқыма айтатыным, мына қатерлі ісік болған кезде бізге келіп саумал ішеді. Неге біз балаларымызға өзіміз жай ауырмай тұрған кезде келіп ішпейміз? Неге алдын алмаймыз дейміз? Иә, сол менің жаныма қатты батады. Өте көп адам жаңағы ісікпен келіп, химиялық балам бізге саумал керек, иммунитетімізді көтеруіміз керек деп сөйтіп келіп жатады адамдар. Біз неге соны алдынан алып, соны неғып балаларымызға бермейміз? Қазір қыздарымыздың сүйектері осал. Бұл деген кальций да бар ішінде, бүткіл дене организмге пайдалы сусын. Неге біз балаларымызды үйретпейміз? Неге біз жаңа өзіміз ішпейміз? Неге ер азаматтарымыз сыра ішеді қымыз ішкеннің орнына? Деп мен өзім келген адамдардың бәріне сондай кеңес беріп отырам. Сол бір жаңағы ойланатындай зат. Ал енді былай қарап отырсаңыз, сусындарды біз есімізге түсет, ой, құдалық болып жатыр, жаңағындай той болып жатыр. Сондай кезде жаңағындай аламыз, ол кезде елге ақшан аямаймыз. А өзімізге келген кезде бізде сондай проблема туындайды. Ол қымыз екінші орынға түсіп қалады. Енді дұрыс қой, қазір шынымен де бір жағынан мынау сіз айтып отырсыз ғой, біздің осы жарнамамыз, дәріптеуіміз, насихаттауымыз ұлттық сусынға келген кезде тым бір сая, ол айтылып та жатыр, бірақ басқа мысалға жаңағы батыстың, я болмаса арғы Америка құрлығынан келіп жатқан неше түрлі жаңа айтып жатқан атын атамай қояқ сусындарға дегенде бізде жарнама жаңа аттап баса алмайсың. Барлық жерде сол туралы жарнама. Адамның мынау миына құйып тастаған соншалық, оның енді тіпті әуелі дәмінің өзі адамды бір баурап байлап ала ма, сондай бір сиқыры бар әйтеуір, білмеймін. Ол енді, иә. Мен тақырыпқа орай, өйткені жарнама мәселесінде бізде стандарттық дүние жоқ та, қымызда ең
қазір кедергі болып тұрған, өзіміз енді қымыз өндіреміз, қымыз бен айналысамыз ғой, бірақ стандарттық мәселесі жоқ бізде сосын. Бізде жалғыздың шаңы шықпас деген сияқты. Бізде жекеген кәсіпкерлер болған, олар үлкен алып компаниялар жағы арт жағынан үлкен қаржымен отырады да. Бізде стандарттық мәселе деген былай, мен қымыздың несін жоққа шығарайын деген емес. Бізде жақсы-жақсы қымыздар бар да, тиісінше сонымен қатар жақсы мен жаман сияқты оның жаман қымыздар да болады. Жаман қымыздар бұл жағы жайлаулық жерде, таулы жерде молынан әкеледі, көбімен әкеледі, басқа да түрлі нәрсемен әкеледі. Кей адамдардың қазір нарықтық заман, капиталистік қоғам жағы түрлі нәрселер қосады. Оның барлығын қазір көп адамдар біледі. Сол себепті бұл қымыздың қоғамдағы өз алуы тиіс орнын толық бекемдеп бере алмай тұр. Жарнама жасасаңыз да, кез келген уақытта сіз жақсы қымыз әкеп тұрсаңыз да, құдайыңызды аузыңызға алып тұрып айтсаңыз да, балам қымызың дұрыс па, дұрыс емес па деген күдік кез келген адамда бар да қазір. Бұл жерде қымыз ол рас. Иә, қымыз өзімізде жаңағы шынымен қандай қымыз екен деп әуелі дәмін татып тексеріп көреміз ғой. Бірақ енді оны кейде дәмін ажыратып та алмайсың. Қымыз бірақ жерде ғана справкасыз жүретін шығар деп ойлаймын, өйткені ол жаңағы тут диспансер жаңағы арнайы дәрігерлердің бір кеңесімен берілетін жерде ғана қымыздың бір енді былайша айтқанда бұл қандай қымыз деп сұрап отыруға несі болмайтын сияқты, өйткені айтып қымыздың емдігі бар екенар. Ал былай жекелеген адамдар, бұлар қазір сервисті, қазір қоғамда сіз кез келген кухняға барсаңыз да сіз тамақты сатып алмайсыз, сервисті сатып аласыз. Егер сервисі жақсы болса, қызмет көрсетуі жақсы болса, сіз сол жерден разы болып тойып қайтасыз. Сол сияқты біздің қымыздағы, ұсынудағы, жарнамалаудағы сервисіміз өкінішке орай бұл енді мемлекеттік деңгейдегі жұмыстың жоқтығы, нөлдігі былайша айтқанда. Жақсы, қозғалды. Осы жерден ойымызды кішкене үзе тұрайық, өйткені бір көрермен ұялы телефонмен хабарласып жатыр екен, сұрағын тыңдасақ. Алло. Алло. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қоя беріңіз сұрағыңызды. Қалдарыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Мен достық ауылынан, Алматы облысы. Мен қоятын сұрағым, қазіргі Алматының көшелеріне қымызды алып келіп, бұрыннан ақ қыбасты немерде совет үкіметі келгенін сатушы еді ғой. Сөйтіп мына жастарға қалаларда сөйтіп сатуға неге жағдай жасамай ғой? Мысалы барып, бұл ұсыныс қой енді сізге. Ол ана жерге қымыз ішетін жерлеріне баруға олардың уақыттары жоқ. Ол жерге бару керек, жату керек. Дұрыс, рахмет. Біз сұрағыңызды, жалпы бұл кісінің енді ұсыныс қой, біріншіден енді әлбетте біз Алматы қаласына ешқандай жаңағы құзырымыз жүрмейді. Бұл жерден ол Алматы қаласы үлкен жеке қала, бірақ дегенмен жалпы осы мәселені ойына салып жүрген, осы мәселемен айналысып жүрген азаматтарымызға бір құлақ қағыс. Енді шынымен де бұл кісінің де айтып тұрғаны жөн. Біз енді қазір ғана айтып тұрмыз, оның насихаты дәріптеуі жетпейді. Жастарымызды қалай үйретеміз осы ұлттық сусынды ішуге, соның дәмін жаңа бойына сіңіруге деген мәселеге келген кезде, шынымен де ол тек қана жарнама ғана емес, іс жүзінде осылай әрбір жаңағы үлкен қалалардың, жалғыз Алматы емес, енді бұл кісі өзі Алматы облысы болғаннан кейін айтып тұр ғой, кез келген үлкен қалаларда осындай қалай дейміз қазір, бір сусындар сату желісі дейміз бе, сондай құрса қалай болар еді, сонда қымызды дәріптеу, насихаттау жұмыстары ілгері жылжар ма еді деген ойын айтып тұр енді менің ойымша. Сіздерде алып қосарларыңыз бар ма? Мен енді айтайын деп едім. Негізінде мына кісі дұрыс айтты. Қымыздың емдік қасиеті ол мемлекеттік деңгейде қолға алыну керек. Бұл бүгінгі қозғап отырған тақырыптарыңыз ең актуалды тақырып, актуалды проблема деп айтушы едім. Жаңағы жарнамаға көңіл аудармайтыны, жарнаманың жоқтығы емес, бұл қазаққа таңсық нәрсе емес қымыз деген. Қымыз қазақ жаратылғаннан бері оны біліп, ең алғаш соны білген тек қазақ қана. Сондықтан оны кейін қаншама геноцидқа ұшырадық, генофон өзгерді. Сондықтан қымыз шеттерлеп артта қалып қалды. Қымыз ғана емес, онымен қатар іркітте, шұбатта, құртта, қатықта бәрі артқа сырылып қалды. Қымызды тек қана 2020 жылы жаңағы пандемия болған кезде халық сонда есіне алды. Ойбай, мынандай біздің сусынымыз бар ғой, біздің иммундық жүйемізге әсер ететін
қанымыздың құрамын жақсартатын деп, содан кейін біздің ауруханадан, инфекциялық ауруханалардан шыққаннан кейін олар бас салып бәрі жапа-тармағай саумал ішті, қымыз ішті жаңа ғана кісі айтып отырғандай. Сондықтан бұл проблеманы мемлекеттік деңгейде өзінің халқының денсаулығын ойлайтын мемлекет қолға алу керек деп ойлаймын мен. Енді тағы да бір әңгімелеріңізді үзетіруға тура келеді, өйткені бізге қазір соны сырттағы бір бауырласымыз, қандасымыз Түркиядан хабарласып тұр екен. Сол кісімен бір сұхбат құрып алсақ. Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Мынау сізді біздің хабарымызға қатысып, мынау жүзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Сіз Түркиядан хабарласып тұрғаннан кейін бірден осы жерде барлығымыз әңгімемізді үзіп сізге құлақ асып тұрмыз. Ал сіз де өз ойыңызды ортаға сала беріңіз. Жақсы, жақсы, қуаныштымын, бірақ та енді сіздер маған дейін әңгіме айтқандарыңызды білмеймін. Соған байланысты енді қымызға қатысты дүние ғой менің білуімше қозғалатындарыңыз. Иә. Енді жаңа соңғы қарындасымызға сол кісінің ғана сөзін естідім, мемлекеттік деңгейге көтерілу керек деген. Қымызға қатысты әрине көтерілу керек, бірақ та қайсы мемлекетте қымызды мемлекеттік деңгейге көтеру үшін бірінші соны жаңа сұрап жатырмын ғой. Соны ғылым жасалу керек. Енді өкінішке орай біздерде әлі ғылым қымызға қатысты толық қалыптасып кеткен жоқ, сондықтан енді бір мемлекеттік деңгейде ол шыға алмай жатыр. Ал қымыздың қасиеті жайында қазақтардың барлығы біледі, жақсы екенін. Бірақ шындығында бие сүті мен түйе сүті немесе түйе сүтінің айырмашылығы нені де айтып бере алмайды да, мүмкін біздер осыда. Сондықтан әр адам сол дүние сүтінің қаншалықты құрамында не бар, ол адамның ағзасына қалай әсер етеді, сол жайында толық білгеніміз де барып қана бұның бағасы көтеріледі деген ойдамын. Сіздерді қазір жаңағы дүние сүтінің құрамында қандай витаминдер бар екенін біз оқығанымен көңіліміз түскен дейді да, сол кезде басқа адамдар оны асықты қарап алады. Айтып отырмыз ғой, пандемияның кезінде ғана біз соны істік, оны бір дәрі сияқты көреміз де, ауырды сөйлесек болды, одан кейін түсінің қажеті жоқ деген сияқты. Күнделікті ас мәзіріміздің құрамында болу керек. Сол кезде ғана әр адам күніне көп айтпай ақ қояды ғой, 100-200 миллиграмм немесе қымыз ішетін болатын болса, онда Қазақстанда қаншама мың бас жылқы байлауға тура келеді. Жаңа айтып жатыр, иә, шынымен бізде қымыз жасау мәдениеті жоғалған жалпы. Қазір біз қалаларда, Қазақстанда немесе бұнда да сатылып жатқан қымыздың ешқайсысы талапқа сай жасалынбаған. Өзі біреу ғана бар, немесе қымыз жасау мәдениеті облыстарда, болмаса аудандарда белгілі деңгейде сақталынбаған. Бір облыста, бір ауданда, және соның бір ауылында ғана осы барлық ауыл болып істеуі мүмкін, қалған жақтардың барлығында бұл нәрсе бар деп айта алмаймын. Мысалы шетелдегі де қазақтардың арасында, мысалы Қытайда, Моңғолияда мал көрсіста ғана ең болатын мүмкіндік бар қымыз жасауға, бірақ мына техника технология дамуына байланысты мынау мұзап қуына байланысты біз қымызды өзінің табиғи сақтау мәселесіне көңіл бөлгенімізге әсер түсіп қалды деп қоя саламыз, бірақ оны жылқының сүтіне, дүниенің сүтіне сиырдың сүті сияқты қараймыз. Жылқының сүті мен мүлкет бүкеп, сондықтан осындай бір мәселелер көп, айта берсе таусылмайтын дүние ғой. Рахмет, рахмет айтуған бауырым. Мынау әттең ай, мына байланыс жақсы болғанда дауысыңызды біз анық естіген кезде біраз өзіңізбен пікірлесіп осы жерде ары қарай әңгімелесуімізге болар еді, бірақ өкінішке қарай біз естігенмен сіздің сөздеріңізді мына көрермендеріміз аса нақ ести алмай тұр. Сондықтан мына айтылған әңгімеңіздің өзіне көп рахмет. Алдағы тағы да бір хабарларда өзіңізді көреміз деген үміттеміз. Сау болыңыз. Рахмет. Мынау енді шынымен де мына айтуған Мұқашев деген осы қымыздың қасиетін зерттеп жүрген маман, осы бағытта кәдімгідей болашақ бағдарламасы бойынша оқып келген, енді жаңа айтып жатыр ғой, жалпы бізде мынау өзіміздің ұлттық сусынымызды
koldanudun, faydalanudun medeniyeti hali kalıptaspay jatır deyip. Şimdi ben de kımızdı biz elde olsa en birinci oyumuz kanlay bizdim. Mindet türde ol aurganda ya bolsa den sağlıkka bir şipa izdegende gana barıp bir yerge barıp jatıp saumal içemiz ya bolsa bir yerge barıp kımızdı sol basına barıp içip tek gana sol den sağlıkta ol negizinde kündürüp ömürde bolsa degen mesele. Al bul jağına gelgen kezde endi sizderdi tıñdayık. Jaña birinci mesele nasihat dәріптеу аз дедіңіздер. Енді осының кәсіби тұрғысына алайықшы бұл мәселенің, кәсіби тұрғысынан алған кезде ол сіздер жалпы қазір сұраныс бар ма? Жаңағы өндіріп жатқан сусындарыңыз жаңағы өтпей қалу, қалып кету деген мәселе жоқ па? Жалпы тұтынушыларыңыз көп пе сіздерде? Екеуіңіз де енді осы осы кәсіптің соңында жүрген адамдарсыздар ғой, білсек өздеріңізден. Тағы қандай мәселелер бар? Осы ұлттық сусындарды қарай дамыту үшін біз не істеуіміз керек? Енді мен қысқаша айтып кетейін. Сұраныс бар. Әр адам, әр өзіміздің кәсіпкер болғандықтан, жаңа сервис деп атырмыз, келген адамға шамамыз келгенше, қымыз жайлы, саумал жайлы бәрін айтып кеткенге тырысамыз. Көп адам қазір мынандай балғымыз дейді, ішкен кезде жұмсақ болу керек деп сондай қымыз сұрайды. Оны біз не істейміз? Ашып тұрған қымызға саумал қосып беріңіз дейді. Сонда ол орташа дәмі орташа болады. Мен айтамын, қымыздың күші тұрған сайын келеді. Қымыздың күші сапырған сайын келеді. Бір литр жаңағындай мынандай жай жуас қымыз ішкенше бір литр ашыған қымызды алыңыз. Үйіңізге апарыңыз. Кешкі тамақтан кейін жатар орынға бір кесе семьяңызбен, жанұяңызбен бір соны ішіңіздер де ұйқыңызды дұрысталады, тамағыңыз, асыңызды жақсы қорытады. Бұның көп деген пайдасы көп. Сөйтіп жасаңыз деп өзім жаңағындай кеңес беремін кісілерге. Соның кейін кейбір кісілер айтады, сіздер су қоспайсыздар ма, сіздер бірдеме, сіздің қымызыңыз неғып ашты, сіздің не қымызыңыз неғып тәтті, неше түрлі, әр адамға өзің әр пікірі болады. Бабы келмей қалған ба, ашымай қалған ба деп жатады. Сондай сөздер көп болады. Біз енді осы жерген ба деп. Дұрыс айтасыз. Сол үшін де біз енді адам сұрап тұрғаннан кейін, жаңа орысша айтқан кезде клиент прав, его желание закон дейміз ғой. Сол кісінің сұрағанын біз жасап береміз. Бірақ негізі мен ылғи айтамын, дұрыс ашыған қымыз сізге пайдалы болады. Қымыздың күші не тек таза саумал күйінде ішу керек, не жаңағы бабына келген ашып негізінде жаңа ашулы дейміз, тағы дейміз, мысалы қатты ашыған дейміз, сондай қымызды ішкен әлдеқайда пайдалы деп тұрсыз ғой. Жақсы, осы жерден тағы да бір көрерменімізге кезек беріп алайық. Сосын байқаймын көрермендер өте қызық тақырып ау деймін, сіздерге сөз бермей жатыр. Иә, саламатсыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз, эфирдесіз, сұрағыңыз қалай? Мен Алматы облысы Еңбекшазар ауданы Достық ауылынан сөйлеп тұрмын. Сіздерге қояр бір сұрағым бар еді. Қоя қойыңыз. Бұдан 5 жыл бұрын ба, 4 жыл бұрын ба, осындай бір бас қосуда академик Төрегелді Шарманов бие сүтінен балаларға арнап барымызды шығарамыз деген сондай әңгімелер айтып еді. Соны әлі күнге дейін көрмедік қой. Ол кісіні өзінен сұрау керек енді. Жақсы, ұсынысыңыз қандай тағы да? Дұрыс, енді білмедім, мен кейін кезде ондай ақпаратты көзім шалмады. Бірақ енді бұрын айтылған, бұл әңгімені мен де естігенбіз. Шын менде бие сүтінен балмұздақ жасау деген. Ол енді тек қана Төрегелді Шарманов атамыздың қолынан келетін дүние емес, ол толықтай мынау бір өндіріс орнын ашу керек. Ол енді біраз кәдімгідей мемлекеттік деңгейде қолға алатын дүние ғой. Сұрағыңызды ары қарай жалғастыра беріңіз, ойыңыз, пікіріңіз болса. Сол енді балаларға сол саумал ішу керек дейді. Кейбір бала жақсы ішеді, кейбірі ішпейді, ана балмұздақты түйсініп жейді ғой деген ой ғой менікі. Өте жақсы, орынды, орынды. Соны сол жағында айтайын деген. Рахмет. Ішетін мына кісінің сұрағына, негізі әр нәрсенің өзінің табиғаты бар, иә. Ол табиғатты бүлдірсем, ары қарай бәрі білінеді. Адамның ағзасы да білінеді. Сондықтан балмұздақ жасап, қымыздан оның қажеті жоқ деп ойлаймын. Балалар сүйсініп ішеді деген қазақтың өзіне тән табиғаты бар. Ол бала кезден қымыз ішіп үйренген, оның генетикасында ол сақталынып қалған. Сондықтан саумалды да,
қымызды да ішпей қоятын бала жоқ. Оны кішкентай кезінен үйрету керек. Ақырындап саумал беріп, сосын кейін қымыз ішіп, сонда ғана ол ары қарай жаңағы балмұздаққа немесе басқа да сусындарға жүгірмейді европалық. Сондықтан табиғатымызда бар нәрсені, генетиканы құртудың керек жоқ деп ойлаймын. Осы жерде мен толықтырып айта кетейін, енді басымнан өткен жағдайды барлығын. Қымыз деген нәрсе енді көп жағдайда біз көп нәрсені адаптациялық дүниемен есептейміз ғой, өлшейміз. Қымызға халық бір кезде қол үзіп қалған рас, сусындарға, дүниелерге байланысты. Бірақ енді қымыз деген нәрсе бұл біз колада, басқа да нәрседе адам құмартатын дүние бар дейміз ғой. Біз қымызда да сондай дүние бар да, бұл пайдалы жағынан. Өйткені қазақтың жаңа аңқасы кепті дейтін, қазақтың сарығы басылмай келді деп қымыз ішіп, шөлір көп қазақтың кез келген ертегісінен тартып, жазушылардың әңгімесіне дейін нетсеңіз, осы қымызға қатысты сондай нәрсе дүниелер айтылады да. Мен алғаш осы қымызды өзім журналист болып жүріп, пакеттеп алғаш қымызды асып бастаған кезде көп адамдар басында қымызды көп білмейтін. Ішу жағынан болсын. Кейін бұған сұраныс соңғы жылдарда ұлғайған рас, қатты ұлғайды қымызға сұраныс. Өйткені қымыз біріншісі қандай дүниеден өндіріледі? Бағанағы қандасымыз енді Түркиядан хабарласып рас айтып отыр. Және қымыз деген нәрсені сүттің өзін біз парықтап алуымыз керек сияқты. Сүт мәселесі мәселе саумал, бие сүті еш уақытта ол пісірілмейтін сүт. Басқа сүттерді пісіруге болады. Енді түйен сүтін де пісірмейді, енді негізінен қымыз бие сүті пісірілмейді. Сол себепті бұның бұзылуы мүмкіндігі де өте жоғарыда саумалдың. Сол себепті бұрын енді қазақ зерттеді, ойлады, келді. Сонымен бұны технология, бұл енді үлкен технология, сол қымызды ашытты. Қымызды ашытқаннан кейін қымыздың өзінде де қазақ айтады, әгі саумалды айтады, енді шындық саумал ішке жақпайды деп. Саумал шынында жақпайды, сол себепті қымызды жаңағы осы өндірудің несін алып келді. Бірақ бізде бұны енді дамытудың мәселесі. Жаңағы кісі өте дұрыс айтып отыр. Балмұздақ қылмасақ та біз мектеп қабырғасында бізде ұлттық тағамдарды қазір миллиондап ақша шашып басқа да түрлі нәрселерді кіргізіп жатыр ғой. Бірақ қымызды бір стаканнан болса да күніне тұтыну нормасы сондай негізі балаға. Бір стаканнан болса да қымыз егер неге мектеп программасында балаларға күнделікті асқа қосылатын болса, бұл санаға, жаңағы ағзаға, бірінші санаға сіңеді, екінші ағзаға сіңеді. Ағзаға сіңген жағдайда бұл кейінгі уақытта, жаңа мен айтып отырған сарық мәселесі, кейінгі уақытта кез келген жерде шөлдесе қымыз есіне түсетін, қымызды ішетін, кәдімгі қымызға сусаған ұлт ретінде біз қалыптасатын едік. Ал енді оның тектілікке туралы алдағы неде айтуға болатын шығар. Қозыбай, өте дұрыс айтасың. Бұл жерде біз әлгі үнемі осы хабарда кез келген мына мәдениет, өнер, салт дәстүр басқа да былай айланып келгенде ұлттық идеологияны құратын мәселелерге келген кезде біз әр нәрсені айтамыз. Соның бірі меніңше осы қазақы балаға осыны қазақтың иісін сіңіретін бірден бір жолы ол ұлттық сусын. Ұлттық тағам, ұлттық сусын жалпы қазақ деген иісі бар дүниелердің барлығын сіңіре беру керек. Сонда ғана тәрбиеміз түзеледі деп ойлаймын. Енді мына жерде мынадай мәселе, сұрағым келіп отыр. Жалпы енді орта білім орталарына, балабақша болсын, сол жерге біз егерде шынымен де мына денсаулық сақтау министрлігі деңгейінде ме, я болмаса мына жалпы мемлекеттік деңгейде осыны қолға алатын болса, бір жағынан өзім ойымда, біріншіден біз балаларға жаңағындай ұлттық сусынды бойына сіңіріп өсіреміз. Екіншіден сіздерге де жол ашылар еді. Сұраныс көбейер еді, иә? Онда басқаша мысалға бір мүмкіндіктер туар еді сіздерге. Солай емес пе? Ал енді о жағынан келген кезде енді қазір әйтеуір шағын-шағын кәсіп болып отырсыздар ғой. Бұл жерде шын мәнінде иә мәселе көп, бірақ бұны да біз қазірден бастап қолға алып, енді бұны да біз кәдімгідей мына ұлттық идеологияның бір деталі деп қолға алуымыз керек шығар. Мәселе осы жерде сөзіңізді бөлейін. Ұлттық идеология деген нәрсеге келгенде мен енді айтқым келіп кетті да, себебі Өзбекстан, иә, Өзбекстан, біз өзбектерді кухнясының мықтылығы соншалық, оның басқан пловы қазанындағы сары балауының дәмділігі, оның тіпті ұлттық идеология ретінде күштілігі соншалық, біздің қазір асханаларымыз, кухняларымыздың бәрінде соның алашасы мен соның жаңағы ала тәрелкесін іліп қоямыз біз. Оны түсініп те жатқанымыз жоқ ешқандай. Просто ананы көрсе, ана жерде плов жеп болмаса соған бас сұққан адам, мынау өзбектің тамағы, мынау дәмді, мына асқана дәмді деген кәдімгі ол символикалық дүниеге айналып кеткен де татау. Бізде қымызға қатысты, ұлттық тағамымызға қатысты біздің бір нәрсемізді көтеріп алатын сондай трендке айналған дүние бар ма? Жоқ.
Қазір енді қарасаңыз, ескінің жаңарып, модернизацияның шын мәнінде ілгерілеп келе жатқан уақытта біз ескінің бәрін сырып тастауға келмейді. Ескі көзқарастарды жаңалау арқылы біз дамытуға болады қоғам дейтіні. Мысалы, қарапайым бір-екі мәселені айтайын, трендте жүрген ерке қыз деген әні, трендке түсті қазір. Тақия мәселесі, қазір трендке түсті. Тақияны қазір елдің бәрі жас қыздар барлығы тақияны молша салып тақ киетін болды. Біз осы нәрсенде, қымыз мәселесінде де осындай бір модерндік зат жақпен келуіміз керек та, оны басқаша. Мына безендіру болсын, тасымалдау болсын, жеткізу болсын. Иә, заманның қадамына қарай, заманның талабына қарай соған икемдеп, соны бір жаңартып қайтадан біз өмірге енгізсек деген ой ғой сіздің айтып отырғаныңыз. Мен тағы бір қосып кетейін дегенім, осы біраз жыл бұрын біз ең басты осы кәсіппен айналысқан кезде туб диспансердің бас главный врачы болған Шарипов деген кісі. Мен сол кісіге барғам, негізі туберкулез еміне өте қатты әсер береді ғой. Сол кісіге барған кезде ол кісі маған айтқан, балам, жаңағы мен қымыз алып кел. Ол кезде тендер деген жоқ. Ал кел, мен ақшасын төлеп, жаңағындай бюджеттен ақшасын төлеп, қымызыңды алып тұрам деп, мен кәсіпті содан бастағам. Ал жаңағы балабақша мектепке жыл сайын мен хат жіберем. Біз ат ұстаймыз, ипотерапиямен айналсам, жаңағы ДЦП балаларды емдейін, упражнение жасап, соған хат жіберем. Осындай балаларыңыз болса, маған келіңіздер, мен көмектесем. Сәрсенбі күні, сәтті күн, күн ашық күн, ашық есік күні мен келіңіздер деп сөйтіп шақырам кісілерді. Сол кезде, келген кезде, келген балалардың бәріне саумалымды берем, қымызымды берем, шұбатымды берем. Жаңағындай насихаттап, балалар біліп жүрсін, бұл не екен деп. Бізде бір ата-аналар бар, ең баста саумал ішпе, төрт баласы бар, саумал ішпей қойды, дәмі ой деп. Соған Несквик алып кеп, сүңгісі бар ғой енді. Иә, Несквик алып кеп, соған бірінші көбірек қосып, азайтып, ақыр аяғында сол ана, сол балаларды таза саумал ішкенге үйретіп, енді осы міне 5-6 жыл болды. Жылына 3 ай 10 күн сайын, 3 ай бойы 10 күн сайын келіп ішіп тұрады. Бір енді өте жақсы. Бұл жерде бір өкініштісі, біз енді үзбей ішетіндей мүмкіндік жоқ қой барлығында. Бір мүмкіндік болған кезде ішіп қалады. Ал енді бала болсын, кез келген адам соған құмартып, соған жаңағы дәміне үйір болып, сол қымыз ішпесе, саумал ішпесе тұра алмайтындай жағдайға жету үшін ол үнемі соған жаңағы бойын үйретіп, былайша айтқанда тәуелді болу керек қой. Сонда ғана барып ол аңсап тұратын болады. Ол басымыздан өтті ғой, жаңа сіз айтып отырсыз. Мен мысалға 9-шы, енді біз баяғыда бала кезімізде әкеміз мал баққаннан кейін 9-шы сынып бітірген жылы мен ала жаздай қымыз іштім. Екі үй бие сауатын, сонда бармай қалсаң өкпелейді. Сондықтан мен енді басында ол қымызға құмартып барған жоқпын, әйтпесе бала кезден ішіп жүрген дүние ғой. Бірақ жаңағындай өкпелеген соң анаған бардың, сен маған неге келмейсің деп, сонда күнделікті үлкен кесе мен екеу ішем, анадан үйден екеу, ана үйден. Ақыр аяғында бір аптадан кейін ау деймін, жаңағындай бармасам бір шөлім қанбай аңсап тұратындай жағдайға жеттім бір аптаның ішінде. Міне мен айтайын деп тұрған сол, үзбей ішіп отырса адам оғандай ол дәмге де үйренеді. Ал енді жақсы, жаңа кім айтуған бауырымыз айтып кетті, Қозыбай да айтып тұр. Расымен де біз бұны бір үлкен жаңағы өндірістік жолға қойып, мысалға жаңағы Шарманов атамыз айтып жатқандай, балмұздақ жасайтын болсақ, я болмаса тіпті алдындағы көрерменіміз айтқандай, үлкен қалаларда әрбір жерде бір дүңгіршектер қойып, білмеймін енді, әйтеуір бір желісін ұйымдастырып, солай мысалға кез келген адам көшеде кетіп бара жатып, қол жетімді мысалға бір кесе қымызын тартып жеп жүре беретіндей жағдайға жетсек деп отыр. Бірақ оған енді былай кәсіби тұрғыдан, басқа мысалға қаржылық, басқа да жағынан қарайтын болсақ, ол үлкен жұмыс. Қаншама мына жылқы шаруашылығын дамыту керек ол үшін. Ол үшін қаншама өріс керек. Жылқы малын өздеріңіз білесіздер, ол күні түні жайылатын мал. Ал енді сіздерде қазір ол үлкен өндірісті айтпай тұрғанда, сіздердің өздеріңізде де сол өріс деген мәселе қиын шығар. Қалай өзі қазір? Осы жерде айтайыншы, мәселе мынандай дүниеде. Бізде үкіметтік дүниеде жасайтын дүниелер көп, қарапайым. Алысқа бармай-ақ бір қысқа мысал айтайын мен. Егер елге қазір онсыз да жер мәселесі үлкен дауға айналып тұр, жер бермей-ақ қойсын, таулар бізде нелер ен жатыр ғой. Бізде шаруашылықтар нелер бар, тауға
қымыз ұстап, бие ұстап, солай отырғысы келеді, иә? Бірақ ол жерге біріншісі жол мәселесі шешілмеген, екіншісі жеткізу мәселесі. Бізде кез келген пицца, болмаса кез келген түкке тұрмайтын заттарды қазір жеткізу мәселесі ерекше дамығанда, әрине ол кәсіпкердің жеке өзінің несі, бірақ дегенмен осыны кезінде Совет үкіметі кезде тіпті бір үзім наныңа дейін үйіңе жеткізіп беретін деңгейде болды ғой, біз қанша жамандасақ та. Бірақ енді қазір қарасаңыз, сол тауға жайылымдық жерге осы шаруашылықтарды орналастырып, тем более Алматы облысы өзі аграрлық сала, қазір енді өзі 6-7 ауданы қалды. Әлтек-мәлтек экономикамыз қалай болады, ауыл шаруашылық қалай болады, ел қалай болады деп отырғанда, осы сияқты нәрсені кешенді түрде қолға алу керек те. Мәселе бізде не көп, текеліден ары болмаса былай қапалыдан ары десем, таудың іші толып тұр. Сол жерге барып жаңағы санаторий сияқты түрлі түрлі нәрселер салып, мәселен ресейдің өзінде қазір 80-нен аса ірі, енді ұсағын айтпағанда, сондай санаторий нелер бар екен да, қымызға қатысты демалыс орындары. Енді ол жаңағы тілі де ділі де тіпті қымызбен қатысы жоқ, тамыры жоқ халықтар ғой енді былайша айтқанда. Біз енді сондай қымызбен жаңағы етенеміз деп отырмыз, ойбай сарығымыз басылмаған қымыз ішпесек жаңағы аңқамыз кеуеді деп отырмыз, бірақ біз сондай жүйелі нәрсені үкіметтегі адамдардың барлығы жасамайды да. Сондай дүние санаторий болсын, болмаса жеке жеке сондай салып, сол жерде жеткізу мәселесі болсын, барлық нәрсені шаруа қожалықтарды ірілендіріп сондай жұмыс жасайтын болса бізде мүмкін болатын еді. Мен сізге қарапайым мысал ретінде айтайын, біз қазір ауылдың төңірегінде ғана, енді мына кісілерге қиын шығар, біздікі енді ауылдың төңірегі осы жерден 40-45 шақырым жер. Сонда мал ұстап отырмыз, жыл сайын өріс тарайып келе жатыр. Ал жылқы жаңағы неден көріп отырмын, ол жеммен болмайды жылқы. Жеммен болмайтыны, бұл жерде құлынды жемдеуге болады, жылқыны жемдеуге болмайды. Жылқыны жемдесе, ол қымыздың сапасы, ашу деңгейі жаңағы былай айтқанда, мына бидай, жем деген нәрселер біздегі шарап нелерді көбінде бидайдан өтеді ғой. Ашу деңгейі өте нетіп кетеді да, бұның атылу деңгейі, бұның жаңағы елдің ойбай неге қышқыл, неге ашшы деген түрлі түрлі нәрселер кетеді да. Қазақ енді қымызбен саумақ, қымыздай айнықшы деп қазақ бекер айтпайды. Қымыз сен кішкене бір нәрседен ағаттық жіберсең, бір тазалығынан бір тамшы нәрсе кетсе де ол болды, айнып кететін дүние. Өзінің тәртібінен жаңылсаң да десеңізші. Жер мәселесі, азық түлік мәселесі білдім, мүлдем шешілмеген. Жақсы, осы жерден тағы бір өзі тұра кешіріңіздер. Бір көрерменіміз әлгінен бері күтіп тұр екен, сұрағын тыңдасақ. Алло. Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Өте жақсы тақырып көтеріп, бір рейтам. Менің сұрағым мына дәрігер. Мәселе сіздің медицинада балалар жөтеліп ауыра қалса қойдың майын тағысқа кейбір медқызметкерлер рұқсат бермейді. Ал дәрігерді осы қымыз турасында қандай да бір дертке шипа болады, өзіндік жаңағы тағайындаған дәрілерді бөлек қымызды насихаттай ала ма? Рахмет сұрағыңызға, расымен де. Мен ойлаймын қымызды тағайындамайтын дәрігер жоқ деп. Ол қандай дәрігер, егер ол өзінің ұлтына о бастан сол сусынды ішіп келе жатқан қазаққа мына қымызды ішпе деп айтатын, ол жақсы дәрігер деп есептемеймін. Осы қымыз туралы әңгіме болса, ең алдымен біздің халық ол туберкулезді емдейді деп айтады. Себебі ана Медеу Сәрсекеев ағамыздың Қаныш Сәтбаев туралы жазған роман эссесі бар. Сонда Қаныш Сәтбаевтың Томскаға политех университетіне оқуға түскен кезде ең алғаш туберкулезбен сол жерден ауырады, Ресейде жүріп. Себебі бізге қазақтың қанында туберкулез жоқ. Кейіннен оны қазақтың мынау түпкілікті ауру деп кейбір есалаң профессорлар сөйтіп шықты ғой. Ал шын мәнде қазақта ешқашан жазда жайлауда, қыста қыстауда отырып, аузынан ағын ағызып отырған қазақта ешқашан туберкулез болмаған. Негізінде жоқ ауру ғой қазақ. Жоқ, бізге оны переселение болған кезде, Россиядан мұжықтар келген кезде, анау Екатерина заманында, сол кезде бізге жұқтырды ол ауруды. Содан біздің ара қатынасымыз уже тығыз байланыса бастаған кезде, біздің болашақ ғалымдарымыз Ресейге барып оқыды ғой. Сол кезде жаңа Қаныш Сәтбаев сол жақтан ауырады. Алғашында оны сол жақтағы профессорлар емдейді. Ол ауруынан жазылады, сосын ол жақта жүреді, ғылыммен айналысады, бірақ ары қарай қайтадан қайталанады ауруы. Екінші рет қайталанған кезде бұған медицинаның көмегі болмай қалады. Содан кейін оны ол жақтағы профессорлар мына студентті үйіне қайтару керек. Бұл аурудан енді жазылмайды дейді. Қаныш Сәтбаевты білеміз, ол байдың баласы. Енді қазіргіше айтқанда, ол кезде қазақтың бәрі текті, бәрі мал байлайды. Әкесінің үйіне келеді 1921 жылы, содан кейін әкесі оған осындай-осындай құрт ауруына ұшырадым деген кезде, оған үйіндегі
mal bağıp жүрген қойшының жанына торсық байлайды, оған қымызды толтырады, оның ішіне әгі қабырғасымен бірге істелінген қазыны салады да 3-4 күн сол жақта жүреді. Ол атқа шабат, қойды қайырады, сол кезде оның торсығындағы қымыз шайқалады, оған күн сәулесі әсер етеді. Сонда қымыздың қасиеті оның жаңағы өзіне басқа заттағы керекті дәрумендерді сіңіру процесі бар екен. Қымыздың құрамында қанды құрау міндетін атқаратын кобальт, мыс дегендерде өте көп микроэлементтер. Содан жаңағы қаныш ағамыз жаңағы қымызды ішіп, содан құлан таза айығады. Одан кейін ол туберкулезбен қайталанбайды. Онымен бірге жұмыс істеп, оның ұстазы болып жүрген Усов деген профессор, ол да сол дертпен ауырған екен. Қаныш, сен мына дерттен қалай айықтың дегенде ол бәрін айтып берген. Содан ол Қаныш Сәтбаев атамыздың үйіне келіп, ол да осы қымызды ішеді. Сонда ол қазақтың нағыз тамақ академиясына, тамақтану ғылымына көңіл бөлген халық тек қана қазақ екеніне оның көзі жетеді. Сондықтан мен жаңағы көрерменнің сұрағын айтушы едім. Ол дәрігер егер тағайындамаса, басқа дәрігерге барыңыз. Ол міндетті түрде оның балашағасына жаңағы саумалды да қымызды да тағайындайды деп ойлаймын. Содан кейін тек қана ол туберкулез ауру ғана емес, ас қорыту мүшесінде, сосын кейін бауыр циррозында ең алғашқы бізге көмекке келетін осы саумал. Себебі бауыр циррозында белок, протеин жоғалады, ал қымызда ең көп ақуыз, протеин, белок бар. Соны қалпына келтіру үшін біз жаңағы саумалды тағайындаймыз. Біздің дәріні 5-10 күн біздің дәріні емдеп шыққаннан кейін, ісігін кетіріп, ішіндегі суын азайтқаннан кейін міндетті түрде барып бір ай саумал жатып саумал ішіңіз дейміз. Себебі одан басқа оның емі, ары қарай оның өмірінің ұзақтығы сол оның саумал ішкеніне байланысты болады. Өте дұрыс, иә. Осы жерде толықтырып айта кетейінші, жаңағы қымыз мәселесі болған енді осы газетке де жаздық, кезінде осы газетте істеп жүрген кезде көп зерттеп қарадық. Сонда қымыз карантин кезінде де осы сол кезде де қымызға қатысты бір үлкен не дау тамай болған кездерде соған енді біз араласып кетеміз. Енді қымызға өзінің ұлттық болмысындағы дүниеге былайша айтқанда жадыңдағы көзіңдағы дүниеге тиіп жатқаннан кейін араласасың. Сонда қымыздың мәселесі мынандай дүниеде, ол қанды бірден бір тазарту үшін тазартқанда жаңағы біздің қалай кірді кетіреміз, сол сияқты олдағы майды басқа да кірді әкетеді. Біздегі бүкіл денсаулығымыздың кепілі моторымыз жүрек қой. Жүректегі қан толық дұрыс тегіс айналып тұрғаннан кейін біздегі қазіргі түрлі қанға қатысты аурулар, я құлап қалу, талып қалу, түрлі нәрселердің барлығы соған қатысты дүниеде. Ал біздің өкпедегі дүниеде мына пневмония, басқа да дүниелерде осы қанды, жүректі, аппаратты бірінші тұншықтыру, соны естуден болады ғой. Ал енді қымыздың пайдасы осындай кезде сондай пайдасы бар. Сосын жаңағы мына кісінің айтып отырған өте дұрыс орынды. Енді өйткені кезінде біз тарихтан нететін болсақ, Шоқан Уәлихановтың өзі сол ауру болып келген кезде ауылына емделіп осы қымызбен немен, бірақ оны Шоқанды тұрғызбаған ауылдың өсегі кетті. Біздің қазақтың гау-гау өсегі бітпейді ғой. Сонымен Шоқан толық емделе алмады да, мүмкін тағдыр жазы солай болды, тағдыры қысқа болды, сондай дүние болды. Әңгіме бұл жердегі қымыз мәселесі жаңағы осы қымыздағы дүниені айтатын болсақ, бізде мәселе қымызды сапырудың өзінің несі бар екен жаңағы, қағидасы бар екен. Рас айтып отыр, қымыз көп нәрсені сіңіріп алады деп. Қымызды біз көп сапырған кезде оған ауадағы оттегі мен озон сияқты нелер араласады екен жаңағы белгілі мөлшерде. Оттегінің араласуы бізге ішкен кезде барлық дүниеде қымызды көп сапыр дейтін қазақтың сол екен жаңағы. Қазақ оны мәдениеттіліктің белгісі ретінде бір жаңағы ағашты зіспен әкеп қойып сапыру, екіншісі сол қымызды дәмдеп баблап былайша айтқанда ауамен. Ол кезде енді қазақ киіз үйдің ішінде отырады. Киіз үйдің өзінде жаңағы айтады, ана кигіздің өзіне бүткіл жаңағы қарағай сияқты түрлі түрлі нәрселер жағады ғой. Содан шыққан, түтіннен шыққан небір адам денесіне пайдалы дүниелер сіңеді екен. Ал енді сол киіз үйде сапырып отырудың өзі енді қарасаңыз, иә, біз қазір киіз үйде сол бір бізде формализмнің отанымыз ғой мәселе. Иә, мен енді ары қарай ұзаққа кетуім мүмкін, өйткені біздің иә жаңағы елтаңбамызда да иә аттың жылқының бейнесі бар, бірақ біз осы жылқыдан ажырап қалдық та. Енді мәселе мына кісінің әңгімесі мен шынында ойымды көп нәрсеге түртіп ары қарай шығандатып отырды. Мәселе бізде кезінде сиырды мал ретінде есептемеген қазақ, сиырды жатақтың болмаса бір жерде тұрақтап қалып қоятын отырықшы болмадық қой біз. Отырықшы болмағаннан кейін сиыр бізге жаңағы орыстармен жатақтар басқа деген келді да, бізде жылқы сойыс ретінде де біз сиырды есепке алмағанбыз.
Biz kazak konak gelse, asık paratsa koy soyamız, al keşke tüstün ötün bolsa kök kaska tay soyamız. Bütkün bu jağı kazak aytadı o, sirdin et, koydun et, ağarıp tan atkanca, sirdin et, kızarıp kün batkanca, al jağı жылқының еті төсек салып жатқанша дейді. Қай-қай жағынан болсын, жылқының жаңа қымызы да, еті де барлығы бізге өте тиімді жақында, біздің ұлттық құндылығымыздан, біздің тіпті денсаулығымыздан, қазіргі кездегі бүткіл демографиялық көрсеткішті естісем мен шошимын. Қазір 5-тің бірі қазір балалар өмірге толып келмейді. Рахмет, Қозыбай. Мынау енді біздің өкінішке қарай уақытымыз соңына келді. Жаңа басында ғана 50 минут уақытымыз бар деп мен жерде мәресер болып әр түрлі нәрсені біраз ортаға салып айттық. Енді дегенмен қорытындылап түйіндеуге мәжбүр болып тұрмыз. Енді қымыз туралы, жылқы туралы айта берсек, ол таңды таңғы асыруға болады. Ал енді дегенмен біз осы жерде жұртқа көрерменімізге пайдалы деген нәрселерді айттық. Шынымен қарап тұрсақ, қымыз ол деген денсаулық, қымыз ол деген мәдениет, қымыз деген ол салт-дәстүр, қымыз деген ол кәсіп, қымыз деген ол мал шаруашылығы. Bir ғана қымыз деген сөздің маңында қаншама біздің ұлттық құндылықтар жатыр. Я, біз бұны осы бір хабармен ғана шектеп қана қоймауымыз керек. Үнемі жүрген жерімізде біріншіден мынау қазақ айтады ғой өзі, дені саудың, тәні саудың, жаны сау дейді. Біз қалай болғанда да осы түптеп келгенде бұны айтып тұрғандағы мәселеміз біздің келешегіміздің дені сау, ақыл, ой, санасы биік келешекті, ұрпақты тәрбиелеп өсірсек дейміз. Соның бір осы механизмі, бір деталі мына ұлттық сусын. Сондықтан енді мына орыстың этнографы, жазушы Владимир Даль кезінде айтып кеткен екен ғой, осы қазақ даласын аралап жүріп. Қымызға бір үйреніп алсаңыз, оны өзге сусындардан үнемі артық көріп тұрасыз дейді. Ол бір мезетте аштықты да, шөлді де басады дейді. Ол қымыз өзі салқындатады, өзі шөліңді басады, және де ешқандай ауыртпалық, асқазан ауыртпалық салмай, бойыңды бір сергектікке бөлейді деп жазған екен. Расымен оны қазақтың өзі ақ бір ауыз сөзбен қымыз 40 ауруға емдейді. Ал енді біз бүгін мінекей осы 50 минут бойы көп нәрсе айттық. Егер естіген түйсігі бар азаматтары болса, шын мәнінде бұны өзіміздің ұлттық сусын ғана, ұлттық бренд ғана емес, әлемдік деңгейге шығаратын жағдайға жетуіміз керек. Ол үшін әлі талай еңбек етіп тер төгуіміз қажет. Бүгінше осымен әңгімеміз соңына жетті. Сіздерге көп рахмет. Расымен де біз алдымызда әлі жаз айлары бар. Біз бұл мәселеге тағы да айланып келеміз. Тіпті қымыздың өзін талқыламасақ та, жалпы қазаққа тән, ұлтымызға тән құндылықтарды дәріптеуге сіздерді қашанда осы студиядан көруге мен қуанышты болар едім. Сондықтан сіздерге көп рахмет, құрметті көрермен, осымен хабарымыз аяқталды. Ертең сағат 13:30-да жолыққанша сау болыңыздар.